Қарағандыда алимент төлеуден жалтарып жүрген 23 мыңнан астам борышкер бар екен. Безбүйрек әкелердің туған балалар алдындағы берешегі 168 миллион теңгеге жетіпті. Сот орындаушылар олардан ақша өндірудің амалын тапты. Бос жұмыс орындары жәрмеңкесін ұйымдастырып, борышкерлерді еңбекке тартпақ. Вам необходимо погасить задолженность по алиментам, которая у вас образовалась. Тем более в настоящий момент у нас в территориальном отделе проводится ярмарка по трудоустройству. Сот орындаушылар жәрменке өтетін орын мен уақытын алдын ала телефон арқылы барлық борышкерге хабарлаған кейбіріне тіпті СМС-хаттар жолдапты. Бұл күні халықты еңбекпен қамту бөлімі 650-ге жуық жұмыс орнын ұсынды. Мамандардың айтуынша, өткен жылға жәрменкеде 156 борышкер жұмысқа орын алысыпты. Биылғы жәрменкеде 256 мекеме бос жұмыс орындарын ұсынып отыр. Олардың арасында дәрігер, мектеп директоры, мекеме басшысы секілді түрлі лауазымдарда кездеседі. Жаңа ғана жұмысы жүрген борышкердің бірі жекеменшік компаниялардың біріне заңгер болып орналасты.